Ауғанстанда бұрынғы үкметтің құрамда жұмыс істеген мемлекеттік қызметшілердің дүние мүлкі сатылады. Сатылымнан түскен қаражат осы елдің электр энергиясы үшін қарызын жабу үшін жұмсалмақ. Бірақ сарапшылардың айтуынша, бұл шара берешектің аз ғана бөлігін өтейді. Тәліптердің мәлімдеуінше жиған тергені талан-таражға түскен экс-шенеуніктердің барлығы шетелге қашып кеткен. Айта кетейік, Ауғанстанның электр жарығын тұтынғаны үшін Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан және Иран алдындағы қарызы 62 миллион долларға жеткен. Сондай-ақ, Талибан билік басына келгелі электр энергиясы үшін ақша жинақтау деңгейі 70%-ке төмендеген. Энергетикалық компания берешектен құтылу үшін Біріккен ұлттар ұйымынан көмек те сұраған.